біз зерттейтін алаш дәуірі, бұл 19-шы ғасырдың соңы, 20-шы ғасырдың бас ширегі. Егер ол кезде қарайтын болсақ, барлық зиялылар 100% арабша немесе мұсылманша тіл сындырды, сауатын ашты, жаңа молдадан сабақ алды. Бізде олар енді жаңа заманда ұлтты тез ағартудың, тез жақсылыққа алып шығудың жолын іздеді. Бұл төте жол деп айтылды. Дінсіз қоғамды ешкім қалаған жоқ. Дінсіз қоғам, атеистік қоғамды ешкім біреу де айтқан жоқ. Олардың дінге көзқарасы ата-бабаның орныққан, алған дүниесінің барлығы зиялылар арқылы жаңағы діннің ішіне кіріп, оның жаңағы құндылықтарымен, олардың іргелі дүниелерімен танысып, соны қазаққа түсінікті тілмен жеткізу. Егер тек бірыңғай діннің адамы болып, бірыңғай діннің терминологиясымен сөйлеп, бірыңғай тек жаңағы араб текті сөздермен шықпау деген сөз, ол халықтан жырақтау деген сөз. Бұл ешқандай да біздің дінді бұрмалауымыз емес, біздің дінді болғандығын, бірақ ол дінді өзіміздің топыраққа, өзіміздің дәстүрімізге сәйкестендіргенімізді көрсетеді. Сүннет жолындағымызды да, жаңағы Әбу Ханипа, Имам Ағзам жолындағының да көпшісі әу бастағы сол дәстүрге табан тірегендігі көрсетеді. Ешкім аяқ аспаннан аяқ салбырап тумайды. Дін мәселесінде, рухани мәселеде бір қалыптасып толысып болмайды. Бәрі де оқумен, білімен жетіледі. Бірақ жастай қателеспеу керек. Қателік көрінбеу керек.